жаңа жеңілдіктерге е болады енді көп балалы аналар мен бірінші топтағы мүгедектер қоғамдық көлікте тегін жүреді президент қазақстан республикасының кейбір заңнамалық актілеріне көлік мәселелері бойынша өзгерістермен мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды қоғамдық көліктерде төлем жасамау құқығы алтын алқа күміс алқа алқаларымен марапатталған немесе бұрын батыр ана атағын алған сондай ақ бірінші және екінші дәрежелі ана даңқы ордендерімен марапатталған көпбалалы аналар мен бірінші топтағы мүгедек адамдарға берілді сонымен қатар елімізде он бес пен он сегіз жас аралығындағы жасөспірімдерге де қатысты жеңілдіктер пайда болды олар ендігіде жеті мен он бес жас аралығындағы балалар секілді жол құнының жартысын төлейтін болады бақытты бала бақытты ана бақытты отбасы бақытты ел жол картасына сәйкес жаңа жеңілдіктер енгізілді заңға енгізілген өзгерістер 2023 жылдың бірінші наурысынан бастап күшіне енеді естеріңізге сала кетейік бұған дейін облыс әкімі қарағандыда бірінші мамырдан бастап жеті жастан он сегіз жасқа дейінгі балалар мен жасөспірімдерге тегін жол жүру енгізілгенін жариялаған болатын бүгінгі таңда қазақстанда бұл мүмкіндікке астана мен павлодар қалаларының балалары мен жасөспірімдері ғана ие сондай ақ бірінші ақпаннан бастап нөмірі жүзінші жүз жүз жетінші жүз жиырма бірінші жүз жиырма екінші жүз жиырма жетінші жүз қырық алтыншы және жүз алпыс бесінші автобус бағыттары бойынша электронды төлем жүйесі іске қосылады осылайша қарағандыдан абай саран теміртау топар шахан шахтинск қалаларына және кері бағытта сапар құны арзандайды